Алматыдағы Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында да жеңіс күніне арналған концерт өтті. Тағы да көктем деп аталған мерекелік кеште әскери әндер шырқалып, ерлікті жырлаған ақындардың өлеңдері оқылды. Танымал өнерпаздар ардагерлерге арнап көк орамал, землянка әндерін құйқылжыта орындады. Шараны ұйымдастырушылар қан майданнан қайтпаған қазақ батырларының рухына тағзым етіп, ерлігін дәріптеу жас ұрпақтың азаматтық борышы екенін атап өтті.